Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Қазақстан, Ресей мен Германия билігінен аса ірі мөлшерде алаяқтық жасады деген күдікті екі банкирді экстрадициялауға сұраныс жолдады. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Нұрлан Жақин мәлімдеді деп хабарлайды РИА Новости агенттігі. Қазақстанның бас прокуратурасы Ресейде ұсталған банк РБК акционерлік қоғамының төрағасының бұрынғы кеңесшісі Жомарт Ертаевты Германияға Қазақ банк акционерлік қоғамының бұрынғы акционері Бақыт Ибрагимді экстрадициялауды сұраған. Екеуі бір қылмыстық іс бойынша жауап беруі керек. Астана банк акционерлік қоғамының жеке тұлғалардың депозиттерін қабылдауға, банк шоттарын ашуға 29 тамызға дейін лицензиясы тоқтатылды. Бұл туралы Ұлттық банктің баспасөз қызметі хабарлайды. 2018 жылғы 1 мамырдағы жағдай бойынша банк жеке тұлғаларының қабылданған депозиттерінің көлемі 53 миллиард теңгеге тең. Сәуір айында президент Эксимбанк, Астана банк және Қазақ банкінің көрсеткіштері нашар екенін, акционерлері банктерді басқара алмай, қарызға батып, өз салымшыларына жауап бере алмай отырған мәлімдеген болатын. Ресейдің адам құқықтары жөніндегі өкілі Татьяна Москалькова Қазақстан азаматшасы Тамирис Байсафаның өлімі туралы істі жеке бақылауын алды. Бұл туралы Қазақстанның адам құқықтары жөніндегі өкілі Асқар Шәкіров мәлімдеді. Қайғылы жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Алайда марқұм болған студент қыздың ата-анасы Қазақстан бас прокуратурасына шағымданып, тергеу барысы туралы ақпарат берілмейтінін, бәрі жалғыз куәгердің жауабына негізделгенін, тергеу ісіне қысым көрсетіліп жатқанын айтқан. Осыған орай Шәкіров ресейлік әріптесіне істің әділ тергелу үшін көмек көрсетуді сұраған. Студент қыз 13 сәуір күні Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының 4 қабатынан құлап кеткен. Оны дағыстандық жігіті итеріп жібергенін өзге студенттер көрген. Қарағандыда мейрамханадағы ауызашарда 20 адам уланып инфекциялық ауруханаға жеткізілді. Олардың 4-ті бала, 2 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер бәріне әзірше жедел ішек инфекциясы деген диагноз қойды. Зертханалық талдау нәтижесі 5 күннен кейін белгілі болады. Қазақстанның бас санитары дәрігері Жандарбек Бекшин жаппай адам уланған мейрамхананы тексеру барысында жағымсыз иісі бар жасыл түсті жылқы еті анықталған мәлімдеді. Сонымен қатар кондитер терлік өнімдерде бұзылып кеткен, оны 5 сәулік бойы жыл жерде сақтаған. Ұмыт қалған аула. Бүгін редакциямызға Шоқан Уәлиханов көшесіндегі нөмірі 31-ші үйдің тұрғындары хабарласты. Бір аулада бірнеше үйдің қоқыс жәшіктері орналасқан. Мұнда толық қалған тұрмыстық қалдықтар уақытылы шығарылмай жатыр. Жанардат қыз баяндайды. Бұл Патоличев 42, Жанғожа Батыр 6 мен Уәлиханов көшесіндегі 3 үйге ортақ аула. Бұл жер мамыр айы басталғалы күл-қоқыс алаңын айналған. Жел тұрса ауланы көміп қалады. Ал күн ысыса иіс қолқаны қабады. Балаларын алаңдаулы тұрғындар аулаларының белгілі тұрағы жоқ адамдардың мекеніне айналғанына наразы. Ал күл-қоқыс шығаратын арнайы техника бұл аулаға 2-7-1 келеді. Нөмірі 1-ші басқару компаниясы қол қосырып отыр дейді тұрғындар. Концерт площадкаларды осының алдында тазағала жинайды деді. Тазағала жинағанда мынандай не болған жоқ. Енді 1 майдан бастап управляющий компанияларға берді. 7-сі бір рет, әркез аптасына бір рет жинайды мусорды. Бізде мысалы КСК-да 37 үй бар, 37 үйдің осы. Осында ситуация сложилась. Сіз жаңа айтып отырсыз, управляющий компания звондады, олар не дейді? Неге жаңағы управляющий компанияға звондаймын, оны аламыз дейді. Бірақ та ешқандай движение жоқ. Айтат, қоят, айтат, қоят. Осы бұларда ешқандай график деген, ештеңе не соблюдается. Қашан жиналады, қашан халық телевидение шақырады, или ана кімге акимат қазбандайды, сол кезде келіп алады. Аула кішкентай ғой, машина көп, нарға машиналарын қояды. Сосын мұндары да бештер деген ақтар бады күнде. Соны мына қазір шырпы тигізіп, өрт қаупі не істесе, бензин бактерге тисе қазір мынарада балалар ойнайды, бәрі уже не істеп қалады, олар бәрі күйіп қалады. Майдан бері осылай жиналмайды мусор деген. Уже дворға пакеттер ұшып жатыр, анараның бәрі жүре алмаймыз. Балалар деген осыны көріп тұрсыз ғой, тиіп тұр мынарада, ненің бәрі жаңағы игровой площадка мусорға тиіп тұр.
жиналмайт, қандай бұл өзі ақтуе, нептеной город дейді, осы мұнайдан ақша түспей ма, машина сатып алуға келмей ма, мусора бозды, не жетіспеушілік, неге сол жағынан не қарастырмайды. Қазір қала тазалығына 10 кәсіпорын жауапты. Бұған дейін қаладан қоқыс шығару жұмыстарымен Тазағала мен Ақжол ЛТД компаниялары айналысқан болатын. Екеуі де бұл міндеттен бас тартты. Ақжол мекемесі өкілдерінің айтуынша, компания қаржылай қиындықтарға ұшыраған. Осыған орай жабылуға мәжбүр болды. Ақжол ЛТД-нің жеке тұлғалармен жұмыс істеуін тоқтату ешқандай сырттан ешқандай кедергілер болған жоқ. Ол барлығы қаржылық қиындықтар болғанына байланысты. Техниканың тозуы, тарифтің аз болуы деген сияқты. Сосын есептелмеген қоқысты шығаруы қиын болып кетті. Біз оны есептелмеген қоқысты өзіміз алып кетеміз, бірақ полигонға барып, өз ақшамызды төлеп, соны түгеміз. Сол қиындықтар жиналып, мекемеге қиындық тудыртты. Жылдың аяғына төлегендер бар ғой, солар мекемемізге келіп, қайтадан есептесіп, артық төлеген ақшасын алып кетуіне болады. Ақтөбе қаласының әр тұрғыны қоқыс үшін ай сайын 105 теңге төлейді, ал бұл қызмет үшін алдын ала төлем жасағандары бар. Жылдың соңына дейін төлеп қойған ақтөбеліктер өз ақшаларын бұрынғы компаниялардан қайтарып алуға құқылы. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Болашақ ауданындағы жаңа үйлерді тарақан қаптап жатыр. Бөгенбай Батыр көшесіндегі нөмірі 129-ші үйдің екінші ғимаратындағы тұрғындар үлкендігі бас бармақтай қоңыздар пәтерлерінде күзде пайда болғанын айтады. Келіншектер балаларының үстіне шығып кеткен қызыл бөртпелерді де осы тарақандардан көреді. Әр тұрғын пәтерін өз бетімен қанша тазаласа да дәрілер жәндіктерге еш әсер етпей жатыр. Тұрғындар жұқпалы аурулардың пайда болуынан қорқады. Айман Болатқызы. Болашақ ауданындағы жаңа үйлерден инфекциялық аурулар тарауы ықтимал, өйткені осыдан 5-6 жыл бұрын ғана пайдалануға берілген жаңа үйлерді кәріз тарақандары жайлап алған. Денелері қышып, үстеріне бөртпе шығып жатса, тұрғындар осы жәндіктерден біліп жатыр. Бір жетте болып қалды максимум. Мына мына қараңыз, мына бар ғой, мына қызарға. Ол қазір деген жай болып тұр. Шамалдан кейін мықты қызарады и бүкіл денесін қасып, мынау прям мазасы кетеді. Гүлмира Қуанышева 10 айлық сәбиінің үстіндегі қызыл бөртпелерді тарақандар жұқтырды деп отыр. Өйткені қоңыздың біреуін баласының денесінен тауып алған. Денеде қызылдақтар пайда болып, баласының мазасыздануы содан кейін басталған. Қазақша дәл атауын білмегенмен, негізі канализация жүретін қоңыздар көрініп тұр. Үлкен 200 сантиметрлік, қорқамыз балдармен. Тіптен ұйықтаған кезде де түнде қорқасың. Бір күні баланың ішінен де тауып алған бар. Баланың беті қышып ауыр жүр, мен қазір қаратуға апарам. Негізі ол терінің ауруларын тудыратын қоңыздар дейді, мен де сол интернеттен қараған кезде. 4-5 ай болды қоңыздың барына, КСК-ға, СС-қа бәріне хабарласқан болатынбыз, міне жатыр. Бәріне хабарласқан болатынбыз, ешқандай да ешқандай әсер мера қабылдаған жоқ, келген де жоқ, тексерген де жоқ. Ғаламторда тараған ақпаратқа сүйенсек, қара кәріз тарақандары адам үшін өте қауіпті. Тамақтан улану, аллергия мен демікпе секілді ауруларды таратады. Туберкулез, тырысқақ, алапес, сүзек жұқпалы іш ауруын және одан да басқа 40 шақты ауру бактериялар мен вирустарының тасығышы. 5-6 ай болды осы тарақаның пайда болғанына, осы қоңыз сияқты. Уже қайда күніне 4-5 тарақаннан табамыз. Көршілердің бәрі үйінде влажныйға келе ма или білмей ма, әйтеуір топ болжуатын шелектің ішіне табамыз. То ваннадан, то туалеттен, то прокровшкіден, то залдан, бәр жерде жүреді ол. Түнде туалет ваннаның ішіне кіргенде тоқпақтай қоңыз жүреді. Оның алдында ұсақтары жүрді. Оның ана не карандаш, ядовитый карандашпен сызғанда олар өлетін еді. Мыналар не поддаются, нән қоңыз. Әр түрлері бар екен, әрейді, айтып атыр жаңа, свет жоқ бар дейді, қоңыздар үйді жағалап жүреді деп атыр жаңа, мияқта келіншекте айтып атыр. Көлемі үлкен мынандай ғана тарақан. Осыра қоңыз сияқты, өлтірейін десең уже сиіп, уын шашады. 12 жыл көшіп келдік қой біздер, 12 жыл. Мына салынған үйлер ғой, қалай болса солай салынған, ана барлығы остатқы беріп, ана жанындағы құйылған стяжкілердің барлығы, стяжкінің барлығы төмен түсіп кеткен, подвалдың ішінен су кетіп жатыр. Аналардан мектепке су жүргізіп,
анада мектепке су жүргізіп, соң барлық қатты қайтадан орнына асфальттанған жоқ, қалды, барлық суға кетіп атыр. Ана жаңбыр жауған кезде суға қар жоқ, арғарата кетпейді, мына подъезге кіре алмаймыз. Соң мына дымқылдың барлығынан, қоқыстың барлығынан үйге дейтін тарақан, да, нелер қаптап атыр содан. Бәрі де жақты, қарындашта жағып атыр, уда жағып атыр, бәріне де. Қайдан келді ол кісі? Білмеймін, или жоғардан көгершіндерден, или подвалдан. Соны сесіне істеуір, или жанымызда жаңа су шейіп сірет, или содан келіп атыр. Мен шынды айтсам, балдар үшін қорқам, мысалы, біздің домның бәріне уже бар қоңыздар, уже келесі домдарға да жығып атырды олар. Сосын олар олағанмен қайта айта шыға береді. Мүлдем, кәм бір болады ғой, бір қорқынышты бір неде жүрген сияқтысын, түнде ұйықтамаймыз, тек қоңыз өлтірумен жүреміз сол. Кәріз жүйесі тарақандары немесе қара тарақан кәдімгі үй тарақандарынан көлемі жағынан едәуір үлкен болады. Ересек жәндіктің ұзындығы 3 сантиметрге жетеді. Түсі қанық қоңыр немесе жылтыр қара болады. Үстіндегі 3 бөліктен тұратын сауыты өте мықты, сондықтан оны жаншып өлтіру қиын. Аулау да мүмкін емес, өте тез жүгіреді. Мұндай тарақандар қараңғыны, ылғалды, жылылықты жан үсиеді. Сондықтан пәтерде түнгі мезгілде әжетхана жуынатын бөлмеден кезіктіруге болады. Азық-түлік қалдығынан бастап тері бұйымдары қағазбен қоректене береді, тіпті өз өлекселерін жейді. 70 күн бойы аш қала алады, ал сусыз бір күнде өмір сүре алмайды. Әркім өз бетінше күресіп, бұл тарақандарды жеңе алмайды. Зиянкес жәндіктерден құтылу үшін кешенді залалсыздандыру жұмысы жасалуы қажет. Болашақ ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлерді күтіп ұстауға бүгінде Midas Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Кәсіпорын директоры Қайсар Сабыров үйлердегі жәндіктерге қарсы күрес жұмыстарына енді кірісеміз деп отыр. Осы үйге қызмет көрсетіп жатқанымызға енді ғана бір жыл болады. Шарт бойынша, өзімнің договорым бойынша ол бір жылда бір рет мен дезинфекция қызметін көрсетем подвалдарға. Және айтқам, осы мамыр айының соңында июнь айының бастарына қарай мен ол дезинфекция жұмыстарын жүргіземін деп. Қазіргі таңда ТО Асмет деген дезинфекциялық компаниямен шартқа отырдық. Қазір оларға тек мен жағына, менің тарапымнан төлемді төлеу. Бүгін подъездердің есіктеріне хабарландырулар ілінді. Залалсыздандыру 2 маусымға дейін жүргізіледі. Ол үшін пәтерлері кооперативі дезинфекциямен айналысатын жеке компаниямен келіскен. Ал қаладағы санитарлық эпидемиологиялық жағдайға жауапты мемлекеттік мекеме тұрғындардың өтінішіне қашан назар аударары белгісіз. Себебі журналистер сұрақ қою үшін де кезек күтуі керек. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Тегін тігіншілік курсын аяқтаған 29 ақтөбелік қыз-келіншек бүгін қолына сертификатын алды. Олар іс тігудің қыр-сырын 3 ай бойы үйренеді. Қазір көбінің жұмыс орны дайын. 7 адам жеке ателье ашуды жоспарлап қойған. Ал қалалық жұмыспен қамту орталығы келесі курсқа адам қабылдауда бастап кетті. Бүгін сертификат алған топта 29 адам бар. Қыз-келіншектер Азая тігін цехы жанындағы оқу орталығында тігінші және пішуші мамандығын меңгерді. 54 жастағы Ғафора Елемесова өмір бойы үй шаруасымен айналысқан. Балалары ер жетіп жан-жаққа тарап кеткен соң, қалған уақытын өзіне арнап тігіншілікке үйренді. Әрі зейнет жасына жақындап қалдым, тұрақты жұмыс істейін деп шештім, дейді Ғафора апай. Үш ай курсы кішкене аздау, кішкене 5 ай болса тіпті жақсы болар еді. Дегенмен мұнда ұстаздар өте мықты білімді екен. Біздің былай айтқанда ешқандай білімсіз келген, шын айтқанда тігіншілікті мен оқығаным жоқ. Сол тігіншіліктің кәдімгі қандай екенін миымызға құнарлы қылып құйып берген ұстаздарға мың алғыс айтқым келеді. Әрбір пішуді, тігуді бәрін оқып, қазіргі таңда бір маман иесі болып шыққан кәдімгі қадамым бар. Алдағы уақытқа осы жұмыс орнына қалып, жұмысымды ары қарай жалғастырғым келеді. Ғафура Елемесова және тағы 3 адам енді осы тігін цехында еңбек ететін болды. Басқаларды жұмыссыз қалған жоқ. 13 тігінші Нұр Ақтөбе ауданында жақында ашылған Медина серіктестігіне, 4-еуі жеке ательерге орналасты. 7-еуі өз кәсібін бастамақшы. 3 келіншек бірігіп, қалыңдық киімін тігумен айналысатын ателье жұмысын ашу жайын ойластырып отыр. Арамызда закройщик бітірген Гүлзия деген бар, сол өзінің ипісін ашып, қыз ұзату жасау дайындау киім сондай ашайын деп жатыр. Қазақ киім дегеніміз, сосын сау келе, әртүрлі бас киімдер қазақ киімнің қыз жасау дейді, сондай жасаймыз.
Тегінші пішуші курсының мерзімі 3 ай. Теориялық сабақтардан бөлек курсқа қасушылар өндірістік тәжірибеден өтеді. Кейін емтихан тапсырады. Сертификат алады. Тегін саласында кәсіп ашам деушілерге Атамекен кәсіпкерлер палатасының мамандары көмектеседі. Ал қалалық жұмыспен қамту орталығы курсқа жаңа топ жинауды бастады. Жалпы үш жылдың ішінде Ақтөбеде қалалық жұмыспен қамту орталығы арқылы 700-ден астам тұрғынды қысқа мерзімді қайта даярлау курсына бағыттау жоспары бар. Бүгінге дейін 234 адам тігінші, шаштараз, аспаз, кондитер, электрик сынды мамандықтарға оқытылған. Орталықтың мәліметі бойынша солардың 102-сі тұрақты жұмыс тапты. Гүлвира Сейтенова, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарда қолдау қора қоғамдық бірлестігі бүгін кезекті кездесу өткізді. Оннан астам мүмкіндігі шектеулі ақтөбелікке рухани жаңғыру тақырыбында 21-ші ғасырдағы ұлттық сана туралы түсіндірілді. Әртүрлі тақырыпта бүгінгі кездесуіміз осы республикамызда тың тақырыптарының бірі рухани жаңғыру тақырыбына арналып өткізіп отыр. Бүгінгі кездесуге біздер осы тақырыпта ұлттық сана туралы мүмкіндігі шектеулі адамдардың қандай пікірі бар талдау арқылы өткізу үшін Бақытжан Шайба осы үш тағын журналының редакторын шақырып отырмыз. Бұл санада біздің мүмкіндігі шектеулі адамдар, жастар, үлкен кісілер осы өз өмірлік тәжірибесін ортаға салу арқылы өз-өзімізді тәрбиелеу және өз-өзімізді жаңа деңгейге шығаруда біріншіден өзімізді бастау керек екенін ұғындыру. Интернет желісінде қосымша табыс табу мүмкіндігі туралы тақырып өте қызықты болды. Бұл тақырып, мысалы, осы жұртшылықтың сұранысы бойынша бірнеше рет өткізілді. Кездесу ақпараттық кеңес жобасы аясында ұйымдастырылды. Гүлмирам Сражанованың сөзінше, бүгінге дейін мұндай бірнеше кездесу өткен. Тақырыптары сан түрлі, мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамдағы белсенділігін арттыру үшін әдеби кештер мен танымдық біліктілікті арттыру шаралары, спорттық сайыстар жиі өткізіліп тұрады. Қазір шаһарымызда 2000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан бар. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.